Қостанай облысында бұған дейін тасқын салдарынан жолдар бұзылып, бірнеше бағытта қозғалыс тоқтаған айтқан болатынбыз. Қазір өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек байланысқа шығып тұр. Дәуренбек, қайырлы күн, жағдай қалай болып жатыр? Қозғалыс қалыпқа келді ме? Қайырлы күн, әгерке дәл қазір тасқынның қарқыны бәсеңдеді, су деңгейі төмендегендіктен бұған дейін жабылған Әулекөл жалдама Амангелді қабырға Әулекөл жалдама Торғай Ақшығанақ бағытында жолдар қайта ашылды. Алайда Амангелді қабырға арқалық Ашылтасты бағытында жолдар әлі жабық. Төтенше жағдай қызметінің мәліметінше тас қосу жолдарды бұзғанымен елді мекендерге кірмеген. Қазір енді бүкіл қардан судың бәрі қар еріді ғой. Енді қазір өзендердің қозғалысы басталды. Сол енді өзендердің 3-4-5 күннің ішінде сол өзендердің суы өтеді. Судың деңгейі көтеріліп жатқан болатын болса, егер де бір авариялық құтқару жұмыстар жасайтын болсақ, біз оны бүкіл облыс бойынша өткізуге дайынбыз. Осы төтенше жағдай қызметінің бізге берген сұхбатында тағы да айтқаны, тұрғындардың үй-жайы, мал-жаны дін-аман, зардап шеккендер жоқ. Алайда қауіп толық сейілді деуге әзір әлі ерте. Бұған дейін облыс бойынша 90 елді мекенде су басу мүмкін деп белгіленген болатын. Түсінікті, Дәуренбек. Яғни ол елді мекендерге әлі де нақты қауіп төніп тұр ғой? Жоқ, әрине, бұл тек болжам ғана. Бәрі мына судың қаншалықты тасуына байланысты. Яғни енді өзендер қалай тасиды, сол кезінде белгілі болады жағдай. Рахмет, Дәуренбек.